айта беріңіз. Сіз бұл жерде не десеңіз де, не әсісімді таңданбайтын өзіңізді сезіп отырған шығарсыз. Ол ару, әйел, ана, әже бейнелерін шебер сомдаған қазақтың бір туар актрисасы, ғұмырының 70 жылын өнерге арнаған тұлғаның 100 жылдық мерейтойы 2019 жылы ЮНЕСКО көлемінде тойланды. Халық оны қазақ киносының анасы деп таниды. Бірігіп, бір бүтін болса қайтеді? Не айтып отырсын, есеке? Балама азамат болды. Бетіне қалай қарай? Я, бұл атаңызға айналған Әмина Өмірзақова. Дарын иесі, қазақ кісірі еңбек сіңірген әртісі. Қазақ кісірі халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері. Еңбек қызыл ту ордені және еңбек ерен үшін медалін иеленді. Ол 1919 жылы 8 наурызда Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Қарауыл ауылында дүниеге келді. 1938 жылы Ленинград институтын тамамдаған соң Комсомольска Амангелді Алыптың әні Ағыраушан атты фильмдерге түседі. 1945 жылы таспаланған Абай өлеңдері атты фильмдегі Ажардың рөлі актрисаның жұлдызын жағады. Кейін Жамбыл, Қыз жігіт, Қанатты сый, әрі қалжың, әрі шын фильмдеріне түсіп, көрерменнің ыстық ықыласына бөленеді. Осы театрымыздың үлкен анасы деп білем, өйткені мен 1994 жылы осы театрға бірінші алғашқы рет жұмысқа орналасқанда Әмина апай осы театрдың үлкен анасы ретінде жұмыс жасайтын. Біз Әмина апай жаңағы осы театрға келгенде Әмина апай өзінің қанатын ашып, бізді бауырына алып, қызым деп маған әрқашанда бір жақсы көзімен қарап, өзінің жақсы тілектерін айтып, өзінің осы сахнадағы тәжірибелерін айтып, сөйтіп бөлісіп жүретін. Бір 1964 жылы Анатолий Карповтың «Ана туралы жыр» фильмінде Сұр майданда ұлын жоғалтып, қара жамылған келіншектің рөлін шебер сомдайды. Осы рөл арқылы актриса жалпы кеңестік кинофестивальде ең үздік әйел рөл атағын жеңіп алады. Осы театрдың анасы болды. Бір жаңа әй Райымбек. Әй, мына бала неге өсім көлемін мынандай жүр? Үрелсіз жүр ғой мынау. Деп кәдімгідей Райымбек ағам директор жаңағы главный режиссер болды. Райымбек ағама. Менің күйін ана режиссерларға, сөйтіп жаңағы анау келген, жаңадан келген жастарға солардың бәріне қамқор болып жүреді. Сонан кейін анау кей кезде бір енді жассың ғой, бірдеме білдіріп қоясың. Әлге бір ұрсады енді, ұрсады деп осы, деп енді, әй, мынандай ма, өсті күрсің ба, жалғыз мен емес, енді жастарда, бүйтік көлетті сөңгі бірге сөйтіп, а-а-а, деп күлесілады, әй, болды, ештеңе жоқ, ештеңе жоқты. Бүгін сенің туған күндің. Кино мен театр өнеріне зор үлес қосқан актриса 1968 жылы Шәкен Аймановтың «Атаңызға айналған тақиялы періште» фильміне түсіп, көпшілікке Тайлақтың анасы ретінде жатталып қалды. Туындыда ана бейнесін толықтай аша білген Әмина Өмірзақова халықтың ерекше ықыласына бөленеді. Тайлақ үшін келін іздеп, баласына жеңгетай болады. Көрнекті театр және кино саңлағы Әмина Өмірзақованың 105 жылдық мерейтойы республика көлемінде тойланып жатыр. Оның әр жылдары сомдаған өміршең образдары халық жадына мәңгілік сақталатыны сөзсіз.